Президент ұсынған конституциялық реформа Қазақстандағы саяси өмірдің жандануына әсер етеді. Джон Хопкинс университетінің профессоры осындай пікір білдірді. Өткен жылы ол еліміздің тәуелсіздігінің ширек ғасырлық мерейтойына арналған Қазақстан 2041 атты еңбегінің тұсауын кескен болатын. Онда елбасы жариялаған институционалдық реформалардың мәні мен маңызы жайлы баяндалады. Я прочитал обращение президента. Президент болашақта парламент құзыретін арттырғысы келеді. Менің ойымша бұл маңызды қадам. Себебі мұндай жағдай пікір білдіруді, талқылауды қажет етеді. Онсыз болмайды. Ал қоғамдық талқылау елдің саяси өмірінің жандануына септігін тигізеді. Үндеудің ең маңызды тұсы президенттің өзі пікір сайысқа жол ашып отыр. Менің ойымша бұл болашаққа қадам.